Okuşun sönkеңді ұстап киініп ал, қайта қой қонақ келді үйіңе бар деп ұстаз мектебімнен қайтарған еттің даушым қонағы кім кейін ұға. Күйсе де сағыныштың отындамын, қонақтар болсын мейлі жақындарым. Атанам қалдырмаушы ет сабағымнан, білмедім неге жедел шақырған. Алысамын ойыммен сенделемін, аяңдап үйге қарай мен келемін. Айтқан кезде ұстаздың келбетінен қандай қонақ шақыртқан сезбегенмін. Бұл қонақ ішінде көп наласы бар, кешегі мұңын шаққан бала шығар. Көшені бойлап үйге ойлап келем деседі жорамалым нағашылар. Қашанда баласына жаны құштар, анам бөй ақ жүрегін алып ұшқан. Баласын айлар бойы көрмегесін шақыртқан, сол екен ау сағыныштан. Қалаға емделуге жөнелгеннен, ізінен хат жазғанмын өлеңменен. Сағынып кеттім сені, құлыным ау сауығып емханадан келем деген. Қуанышымды қалайша жасырамын, үйге қарай аналап асығамын. Анам менің той жасап жатқан болар, аман келіп қаладан асыл жаным. Арасынан халықтың қара құрым, таба алмады анасын бала құлым. Күтсе дағы сарғайып, анасының келмегенін білмеген болатұғын. Бәрі мынау ауылдың адамдағы, жылағандар тұс-тұстан қараңдады. Анаң қазір келеді деді біреу, алас ұрып жүрегім алаңдады. Сағынышты адам ем санамдағы, анам еді айтыңдар анам кәне. Келді сол күні қала жақтан, жатыр біреу үстін ақ мата жапқан. Тегесімде көпшілік сол адамды үйге қарай көтеріп бара жатқан. Ақ сүт беріп өсірген анам екен, ақ жамылып қимылсыз ана жатқан. Содан бері кішкентай жүрегімді айықпастай сағыныш нала жапқан. Шуағын төгіп тұрған жаны нұрлы, келестеп анам болып сағым тұрды. Сағынып келсе екен кездеп жүргенде, тағдырым өмір бойы сағындырды. Түссе де білген кезі кейдесіме, күлкісі қуанышы синесіме. Ғаламның сұлулары татымайдай анамның күліп тұрған бейнесіне. Ғаламның сұлулары татымайды анамның күліп тұрған бейнесіне. Ғаламның сұлулары татымайды анамның